сәлеметсіздер ме біздің тақырыбымыз тез арада күйзелістен арылу жолдары мақсаты да, күйзеліске теориялық тұрғыдан хабар беріп оны бейтараптандыру мен шешу жолын көрсету меңгерту жағымсызды жағымдыға айналдыру дағдысын игерту кейбір жағдайларда адам күйзеліске тап болады күйзеліс жағдайынан тыс қалуға кепілдік берілмейді сонымен қатар күйзеліс өмірдің бір жағымсыз жағдайы деп айтуға болады күйзеліске қарсы тұра білетін адам күйзеліс жағдайында оған төтеп бере алады және оны жеңуге тырысады әр адамның күйзеліске реакциясы әрқалай болады күйзеліс бұл нақты жағдайда басқаруға келмейтін қиын эмоциялық физикалық қысым ғылыми тілде жеткізетін болсақ ағзаның болған жағдайға физикалық психикалық эмоциялық және химиялық әсері күйзеліс күйден арылмау торығу денсаулыққа зиян екенін бәріміз де білеміз болмашы нәрсеге күйгелектену жүйкені тоздырады жүрекке күш түсіреді өмірді қысқартады адамның мінез құлқын өзгертеді күйзелісті жағдайда бүрек бездері қанға қуатты гормондарды айдайды оны бүкіл ағзаға жайып жібереді ол қан қысымын көтереді тамырдың соғысы мен тыныс алуды жиілетеді бұлшық еттері тартылады бауыр қанға қантты көбірек жібереді бұлар адамның есте сақтау қабілетін әлсіретеді тез шаршап шалдығатын күйге түсіреді неше түрлі ойлар басына келіп ұйқысы қашады күйзеліс кезінде ағзадағы дәрумен жедел жойылады кейін орнын толтыру қиынға соғады осы қысымнан арылу үшін бұлшық етке дұрыс жаттығу жасай білу қажет сіздерге бойдағы күйзелістен арылуға арналған жаттығу кешенін ұсынамын мойын арқаны тік ұстап төбеден ілгекпен тартып жатқандай мойынды барынша созыңыз енді ілгектен төмен түсіріп жібергендей бірден босаңсытыңыз арқа екі жауырынның арасын жақындатып өзіңізді киім ілгіште ілініп тұрғандай сезініңіз екі жауырынның арасын барынша жақындатыңыз бірден босаңсытыңыз іш мұрын мен өкпені ауаға толтырыңыз іштің көлемінің үлкеюіне жол бермей тартып ұстаңыз ауаны ауыз арқылы сыртқа шығару кезінде ішті де қол алақанның қырымен қатты затты ұрғылаңыз карате шеберлері осы әдісті жиі пайдаланады саусақ екі қолымызды алдыға созып алақанымыздағы лимонды сығып шырынын шығару керек деп елестетіңіз алақанды қысуды барынша күшейтіп бірден тез босаңсытыңыз аяқ отырған қалыпта аяқтың үшін барынша алдыға созыңыз барынша қатты созыңыз бірден төмен босаңсытыңыз мінекей осылайша әр жаттығуды үш реттен жасасаңыздар бойдағы күйзелістен арылуға көмектеседі деген ойдамын Уолтер Расселдің сөзін келтіргім келіп отыр егер жек көрген нәрсеңмен айналыссаң жек көруден ағзаны жоятын токсиндер бөліне бастайды соның нәтижесінде қажып шаршап не жалығасыз не ауырасыз сіз не істесеңіз де сүйсініп жасаңыз болмаса сүйсініп жасайтынды ғана істеңіз барлығын сізге белгілі тәсілмен сүйсініп жасасаңыз кез келген іске деген махаббат дене мен рухани күш беріп қажумен жалығудан құтқарады өзіңіздің дене және психикалық саулығыңызға назар аударыңыз назарларыңызға рахмет